Жазғы сауықтыру кезеңі балалардың денсаулығын нығайтып, белсенділігін арттырып, табиғат аясында көңілді әрі пайдалы уақыт өткізуге мүмкіндік беретін ерекше кезең. Күнімізді көтеріңкі көңіл күймен сергектік сыйлайтын таңғы жаттығудан бастадық. Балалар түрлі қимыл қозғалыстарды орындап, денелерін шынықтырып, бойларына күш-қуат жинады. Таңғы жаттығу балалардың белсенділігін арттырып, қимыл үйлесімділігін жетілдіруге үлкен ықпал етеді. Тыныс алу жаттығуларына да ерекше көңіл бөлдік. Дұрыс тыныс алу баланың денсаулығы мен сергектігінің маңызды негізі. Массаж жолағымен жүріп, табанға пайдалы жаттығулар орындадық. Екі қолымызға су толы ыдыстарды ұстап, тепе-теңдікті сақтай отырып жүріп өттік. Бұл жаттығу екі қолдың үйлесімді жұмысын қалыптастырып, ми сыңарларының белсенділігін арттыруға бағытталады. Тастармен жұмыс балалар үшін қызықты шығармашылық әрі зерттеу жұмысына айналды. Балалар табиғи тастарды бақылап, олардың пішіні мен ерекшеліктерін зерттеп, өз қиялдарына сай түрлі түстермен бояды. Осы арқылы табиғатты танып білуге қызығушылықтары артып, шығармашылық қабілеттер мен қиялдары дамыды. Жаздың ыстық күндерінде бассейнге түсіп сумен шынығу жұмыстарын жүргіздік. Судағы әрбір сәт денсаулыққа пайдалы шынығу мен әрі балаға қуаныш. Таза ауада серуендеп, алма ағаштарын тамашалап, өз қолымызбен себетке алма тердік. Жазғы күндеріміз осылайша денсаулыққа пайдалы жаттығуларға, табиғатпен танысуға, көңілді сәттерге толы өтуде.